Телефон алаяқтарының құрбаны болғаннан кейінгі алғашқы қадамдар. Алаяқтық бұл бөтен мүлікті ұрлау немесе алдау және сенімді теріс пайдалану арқылы бөтен мүлікке құқықтарды иемдену. Ол үшін қылмыстық жауапкершілік қарастырылған. Егер сіз телефон алаяқтарының құрбаны болсаңыз, зиянды барынша азайту үшін шұғыл әрекет ету маңызды. Ең алдымен мүмкін болатын қаражаттың шешілуін тоқтату қажет. Егер сіз алаяқтарға банк картаңыздың деректерін хабарлап қойған болсаңыз, оны дереу мобильді банк қосымшасы арқылы бұғаттаңыз. Одан кейін барлық ықтимал дәлелдерді жинаңыз. Алаяқтар қоңырау шалған телефон нөмірін жазып алыңыз, мессенджерлердегі SMS және email хат хабарларын сақтаңыз. Ақша аударымдары мен күдікті хабарламалардың скриншоттарын жасаңыз. Сондай-ақ алаяқтардың қалай таныстырғанын және не талап еткенін қамтитын әңгіме мәліметтерін жазып қойыңыз. Осыдан кейін полицияға жүгініп, тұрғылықты жеріңіз бойынша полиция департаментіне немесе е-өтініш порталы арқылы алаяқтық туралы арыз беріңіз. Арызда барлық мәліметтерді көрсетіңіз. Алаяқтар нөмірлері, алдау тәсілі, аударылған сомалар және хат хабарлар мен төлемдерін скриншоттан тіркеңіз. Сонымен қатар, киберполицияға Cyberpolice.kz сайтында шағым қалдырыңыз. Содан кейін деректеріңіздің қауіпсіздігін қамтамасыз ету шараларын қабылдаңыз. Егер сіз алаяқтарға жеке куәлік деректерін хабарлаған болсаңыз, несие бюролары First Credit Bureau егов арқылы сіздің атыңызға несие рәсімделмеген тексеріңіз. Ондай банкинг, пошта және мессенджерлердегі құпия сөздерді өзгертіңіз. Алаяқтар сіздің WhatsApp, Telegram немесе Instagram аккаунтыңызға қол жеткізген жағдайда олар сіздің атыңыздан хабарлама жіберіп, ақша сұрауы мүмкін. Сондықтан туыстарыңыз бен таныстарыңызды ескертіңіз. Қауіпсіздік баптауларын тексеріңіз және қайта шабуылдарын алдын алыңыз. Полицияға арыз бергеннен кейін істің барысын қадағалаңыз. Сізге қатысты жаңа алаяқтық әрекеттерін болмауын бақылаңыз және күдікті қоңыраулар мен хабарламаларға сақ болыңыз. Ең бастысы уақыт жоғалтпай, оқиға орын алғаннан кейін дереу әрекет ету.